Анас ибн Малик бір күн айтады: я Расулалла, ертең қиямет болады. Сол кезде қаншама адамдардың арасында біз сені қайдан табамыз, я Алланың елшісі десе, пайғамбарымыз айтады дейді: Анас, мені 3 жерден ізде. Сират көпірінен ізде, таразының жанынан ізде, және де Каусар хауызының жанынан ізде дейді. Сират көпірінде пайғамбарымыз не істеп тұрады? Өзінің үмметі, осы жерде отырған Мұхаммед деп жүректері соғып тұрған әрбір адам көпірден өтіп кететін кезде пайғамбарымыз дұға тілеп: Робби сәллим, Робби сәллим, Робби сәллим, я Раббым, амандықта өтсінші, амандықта өтсінші деп дұға тілеп тұрады екен. Таразының жанында пайғамбарымыз үмметі үшін Алланың құзырында шапағатшы болып, олардың жәннатқа баруына себепкер болады. Ал Каусар хаузында тұрып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама бізге баршаларымызға су беріп, шөлімізді басады.